Жылгын Кереку өнерінің көз қырақты көрермендері. Ирбис телекомпаниясының тікелей эфирінде сенің күні бағдарламасы, ал эфир тізгінінде мен Жансая Нұрбекова. Бүгін сейсенбі қазан айының 3-ші жұлдызы. Әрбір шаңыраққа, әрбір жанға бүгінгі күннің сәттілігін, әр істің берекесін тілейміз. Біз әдеттегідей алдағы бір сағат бойы сіздерге сырлы сұхбаттар мен тың ақпараттарды назарларыңызға ұсынуға дайынбыз. Ал сіздер тікелей эфирді пайдаланып 55-76-40 немесе 8-705-631-85 нөмір арқылы біздің WhatsApp желімізге өзіңіздің жылы лебізіңізді немесе сауалыңызды қоюға мархабат. Ал қазір жүректі сырға, көңілді нұрға бөлейтін әсем әуенді бірге тыңдайық. Я қымбатты көрермен, біз жалғастырамыз бүгін балағат сөздерді айтпайтын күн деп есептеледі екен. Әрқайсымыздың өмірімізде келеңсіз жайттар мен күйзеліс туғызатын оқиғалар болып жатады. Сондықтан бір нәрсе көңіліңізге қонбаса, ұрысы байбалам салудың қажеті жоқ. Мәселеге басқа көзбен қарап көріңіз, қандай жағдай болса да жақсыға жоруға тырысыңыз. Ғалымдар анықтағанда, егер адам күн сайын балағат сөз айтатын болса, бойында жағымсыз энергия жинақталып, ДНК-сын бұза бастайды. Бұл әсіресе нәзік жандыларға қатысты. Бұғау сөз айту әйел адамның гормонына зиянын тигізеді. Ғалымдардың сөзіне құлақ ассаңыз, айналаңызға жақсы энергия ғана таратыңыз. Бүгін сонымен бірге дүниежүзілік салауаттылық күні тойланады. 3-ші қазанда бүкіл әлемде аталып өтетін бұл мереке маскүнемдікке шалдығу тұлғаның кері кетуіне әкеп соғатынына назар аударуға бағытталған. А вот сегодня грибники точно знают, какой день. Любители этого занятия ежегодно 3 октября отмечают День грибника. Это неофициальный праздник, поэтому он не внесен в календарь. Но все грибники мира в этот день отправляются в лес. По традиции сегодня собирают грибы и готовят из них на природе вкусную грибную похлебку. Но нужно отметить, что собирание грибов – это древнее занятие. Они много тысяч лет назад были ценным продуктом, который составлял часть рациона человека. Правда, некоторые народы не видели грибы в такой роли, но по мере развития глобализации они все прочнее входили в меню по всему миру. Как только они готовят грибы сейчас, и консервируют, и жарят, и варят, и запекают. Из соленых или сушеных блюда можно готовить любое время года. Ну и, конечно, Всемирный день грибника – это не только праздник для любителей грибов, но и замечательная возможность приобщиться к природе, провести время на свежем воздухе с семьей и с друзьями. Ну а сейчас, дорогие телезрители, перейдем к нашей традиционной рубрике, где мы задаем совсем несложные вопросы жителям города. Давайте вместе посмотрим, как они ответили. Ну а позже будем знакомиться с гостем нашей сегодняшней программы. Как давно заканчивали школу? Здравствуйте, я закончила школу 3 года назад. Как вообще учились в школе? Хорошо, на 4. Как думаете, помните школьные вопросы, школьную программу? Пока в памяти еще что-то осталось, думаю, да. Ну давайте тогда проверим, сколько гласных букв в русском алфавите? 10. 32? Гласных. Есть гласные и согласные. Не знаю, честно. Казах, альпинде, канша, дауста, дабыс. Казах, альпинде, канша, дауста, дабыс бар? Тоғыз. Тоғыста бас бар? Алтауан, кетемесінде. Какая самая широкая река в мире? Нил. Амазонка? Иртыш. Ар, Казахстан бар, я. Сенген жоқпын. Сколько сторон у Куба? Сторон. 6. Куб деген геометриялық, ага, фигура. Соның қанша қыры бар? 4. Кубтың 4 қыры бар. Какое место занимает Казахстан по территории в мире? 9. Кажется, 9. По территории. В мире. Очень сложно вспомнить. 11. Кто вас больше? Кто значит орда? Кто написал химическую таблицу?
Менделеев. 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 Основал казахское ханство. Хан Батыр. Кенесары хан. Кирей Жанибек. Кирей Менжанбек. Супер. Все, спасибо вам большое. Спасибо. Я құрметті көрермен, бағдарламамызды одан әрмен жалғастырамыз. Бала тілі бал деп бекер айтылмаса керекті. Алайда кейінгі жылдары сәбилердің тілі кеш шығып, ата-ананың уайымы күшегенін көріп жүрміз. Соның салдарынан логопед, дефектолог мамандарға сұраныс артты. Дәл бүгін осы тақырып жайлы сөз қозғағымыз келеді. Сол себептен біздің студиямызда қонақта қаламыздың білікті логопеді Гүлдәрия Иманбекқызы. Дария ханым, саламатсыз ба, біздің студиямызға қош келдіңіз. Көңіліңіз қалай? Жақсы. Енді сұхбатымызға бірден көшсек, жалпы енді соңғы кездері статистикаға көз жүгіртсек, баланың тілі кеш шығады. Бұның себебі неде? Енді қазіргі заманға сай айта бастасақ, енді бүгінгі бала тілінің кеш шығуына енді әртүрлі факторлар әсер етеді. Біріншіден енді ол ананың жүктілік кезіндегі өзінің денсаулығына немқұрай қарап, дәрігерлердің айтқандарын тыңдамай, уақытымен келіп тұратын уақыттар болады, соңында бармайды, микро-макро дәрумендер болады, соларды қолданбау дейміз. Сонымен қатар тағы да инфекциялық аурулар анасының жүктілік кезіндегі. Сонымен қатар енді екінші фактор дейміз, ол біздің қазіргі гаджеттар дейміз. Өйткені барлық демей қояйын, енді бір 100%-дың 80%-ы балалармен сөйлесудің орнына сол гаджетті беріп қоямыз. Осы сөйлемей қойсыншы, осы бала сөз жерде тыныш қана соған қарай берсін дейміз. Ал негізінде өсіп келе жатқан балаға не керек? Ата-ананың мейірімі керек, ата-ананың көңіл бөліп, сонымен сөйлескені керек. Өйткені адам өзімнің мына тәжірибемен 20 жылдан асады. Содан байқағаным, ата-ана баламен сөйлесуді ұмытып баратырмыз. Бір-бірімізге деген үйге келгенде қарым-қатынасымыз тек амансың ба, барсың ба деген мен ғана шектелеміз. Әрі қарай баламен сөйлесіп, оның көңіл күйін білу, бүгін не істедің деген ондай сұрақ бізде жоқ болып баратыр ғой. Тек қана бәріміз сол бір гаджетқа. Тек мультикті қыстырып қояды, осыны көре бер деп айтады. Мультикті көр дейміз, сотканы беріп қоя салады қолдарына. Бұрынғы кездері шынымен де ата-әжелеріміз баламен сөйлесіп, кішкентайынан түсіндіріп, әр сөздің мағынасын мүмкін содан болар, иә, баланың тілі бұрын ерте шығатын. Ерте шығатын, иә. Енді қазір ауылдық жерлерде мысалы ата әже, енді ауыл деген өзіңіз білесіз, ол адам сондай көп емес қой қалалық жер дегенде, иә. Онда бәрі бірін бір таниды, бала далаға шығып ойнайды, ана көрген еліктеп қайталайды деген сияқты. Ал қалада балалар енді далаға шығып ойнайтын баланың өзі бір көп емес қой. Көңіл бөлінбейді. Қалада енді сондай қатты көңіл бөлінбейді балаға деген. Сол әсер етеді. Өйткені жылдан жылға мен мысалы осы Павлодар қаласына келіп жұмыс жасап жатқаным 2000-ші жылдардан бастап, сол кезде осыншама көп бала болмайтын тіл кемістігін. Қазір екінің бірі. Екінің бірі, иә? Екінің бірі қазір. Жаңа ғана айтып кеттіңіз, иә, жалпы баланың кеш шығуы ол ана құрсағынан басталады екен, иә? Өте бір қызықты факт деп айтсақ болады, өйткені бұған дейін білмеппіз. Енді мысалы бұндай жағдайларды болдырмау үшін не істеу керек сонда? Болдырмау үшін енді айтып отырмын ғой, жүктілік кезінде өзін күте білу керек. Өйткені ішінде жатқан бала ол тірі ағза ғой, ол бәрін сезеді, бәрін біледі. Бұрынғы кезде енді өзім мен айта аламын, мен өз 5 баланың анасымын. Қандай керемет. Иә, сонда мысалы дәрігерлер айтатын, ол ішіңіздегі баламен сөйлесіңіздер, ол әуен, жақсы әуен тыңдаңыздар. Ондай бір қатты айтады ғой, қатты музыкалар болады. Рок музыка дейміз ғой. Мысалы ол балаға қатты әсер етеді, оған ондай тыңдауға керек емес деп, әуезді сондай балаға ұнайтын сондай әуендер тыңдау керек деп, сипалап сөйлесе білу керек. Ол әр
ата-ананың әр қозғалысын бәрін сезеді. Ал қазір енді ондай жастардың арасында бар шығар, енді бәріне топырақ шашпаймыз ғой енді, бірақ көбісінде жауапкершілікпен қарамайды. Одан кейін дүниеге келгеннен кейін де баламен емізік дейміз ғой. Кеуде омырауды бермейді. Емізік арқылы, ол емізікте дайын тұрған. Барлығы жақсы витаминдердің барлығы айтады ғой. Алмайды, бала витаминді алмайды да, емізіктен мына сөйлеуге не керек бізге? Мына артикулярлардың барлығы кішкентай кезінде жұмыс жасалмайды. Бала тек қана мына үстіңгі таңдай мен тілдің ортасына емізік тұрады да, ол мына бұлшық еттер дамымайды. Сол да әсер етіп жатыр. Одан кейін босанған кездегі факторлар болады. Мысалы, дұрыс босанбау, баланың дұрыс келмеуі дейміз. Келе жатып тұрып қалады, оны вакуум дейтін шетірмен. Иә, баланы жұлып алып жатады. Сол кезде мына желке дейміз ғой, сол жерге әсер етеді. Сол, ал негізінде сол баланы туған кезінде сол әсер ететіні, сол қатты жұлқып жіберген кезде мына мойындағы біздің сүйектеріміз, мойын сүйектері оларға қатты әсер тигізіп, сол жерде ол мына миға ауа бармайды, гипоксия дейді, кислородный голодание деп айтып жатады. Сонда миға ауа бармай қалады. Ол мысалы бәріміз ойлаймыз, туғаннан кейін бала дүниеге келді, біз невропатологқа көрініп дұрыстанып кетті дейді. Ал негізінде ол қалып қояды мидың ішінде. Оны жұмыс жасау керек әрі қарай. Үнемі, иә. Өйткені ол бір жасында білінбесе де, ол үш жасында, одан 6-7 жасында көрініп жатуы мүмкін. Мысалы, кішкентай күнінде жаңағы тілі шықпау, иә? Тілін шығарғанның өзінде, ол мектепке барған кезде бала агрессивный дейміз ғой, сондай мінез көрсетеді. Сабақты оқығым келмейді дейді. Ал оны біз түсінбейміз, бұл еркелік деп қабылдайды ата-ана. А негізінде ол сол барлығы, сол әлгі дүниеге келетін кездегі сәттегі сол жерде қалыптасқан. Иә, сол қалыптасып қойды, ол әрі қарай қозғалмай қалды, емдету керек еді әрі қарай. Ал бізде ол қалып қояды да, сосын осындай факторларға келіп тіркесіп жатады. Иә, шынымен айтып жатады ғой, баланың мінез құлқы болсын, барлығы ананың 9 ай жатырында және 3 жасына дейін қалыптасады. Қалыптасады. Одан кейін ол уже қалай кетеді, солай кете береді. Енді ешқашан да кеш емес, мысалы дыбыстарды, енді логопед маманы дыбыстарды қоюмен айналысамыз біз, сөйлеу тілін дұрыстаймыз. Мысалы, бала С деген дыбысты Ш-ға ауыстырады, Л дыбысын Р-ға ауыстыруы мүмкін, З дыбысын Ж-ға ауыстырады. Қазір көп кездесетін ол Д дыбысын Г деп айтады, Т дыбысын К деп айтады. Немесе екеуін орындарын ауыстырады, шатыстырады. Оны бізде капацизм деп айтамыз. Г дыбысын гаматизм деп. Әр дыбыстың өзінің латын түрінде терминдері бар. Соның мысалы мектеп жасына дейін логопед, мысалы бала бақшада жұмыс жасайды ғой, бірінші сыныпқа дейін. Сол мысалы балада 8 дыбыс болмады дейік, 8 дыбыстан ырысын ғана қоймайды, мысалы бала солай мектепке кетіп қалады. Мектепте де оны басқа дыбыстары жақсы екен дейді де, мән бермей қалады. Мән бермей, сөйтіп кете береді, есейіп, ол үлкейген кезде енді мысалы үлкен жігіт немесе қыз бала болып ырыны айта алмай, ол кәдімгідей бір кемістік болып, бала комплекс дейді ғой, сол пайда болады адамда. Ол өстіп сөйлемей ақ қояйыншы, үндемей ақ қояйыншы деген өзінің ортасында қысылып сондай сезімдер болады. А негізінде ешқашан да кеш емес дыбысты қою. Мен өз басымнан өттім, маған 54 жастағы адам келіп Р дыбысын қойып, мысалы сөйлеп кетті. Арнайы жаттығулар жасайсыз, арнайы жаттығу, иә, артикуляциялық жаттығу дейміз, тыныс алу жаттығуы бар. Сосын мына қолдың, саусақтың ұштары, өйткені өте сезімтал. Иә, өте сезімтал. Бұл жаңағы біздің мына миымыздағы ми қыртысы бар ғой, тілге, сөйлеуге жауап беретін, соған осы тілдің, саусақтың ұштары жауапты. Мына мен көп жұмыс жасаған сайын ол соған өз әсерін, жақсы әсерін беріп тұрады. Сондықтан ол жердегі жаңағы тежеп тұр ғой, бір несін ұстап жүргізбей, соған біз көп жұмыс жасаған сайын ол ашылып, оған жолын ашып, жаңағы дыбыстарды дұрысталуға көп әсерін береді. Сондықтан логопедтің жұмысы мінекей қол моторикасына байланысты. Ал егер де мысалы осындай жағдайлар болып жатады ғой, бала
туғанда да, жалпы енді дамып жатқанда да жақсы сөйлеп жүреді. Бірақ бір кездері бір нәрсе болып қорқып қала ма, тіл дефект пайда болады тілінде. Кекештеніп сөйлейді. Кекештеніп қалу ол қорқыныш. Қорқыныш. Негізінде кекештенудің түбі қорқыныш сезім. Енді оны әртүрлі жаңағы жаттығулары бар, өзінің тыныс алу арқылы, өлең айту арқылы, сондай распевка деп аталады, солар арқылы жойылады. Бірақ ертерек көңіл бөліп, ертерек мамандарға жүгіну керек. Яғни іштегі қорқынышты жеңіп, одан кейін осындай бір жаттығулар арқылы бұл да мәселеден арылуға болады. Қандай жаста болмасын, бағыт-бағдар алып. Үлкейген сайын өз басымнан өтті, мысалы менде ер бала болды, 19 жаста келіп тұрды. Ауылда өскен, ауылда логопед жоқ, мен ешкім керек қылмады дейді. Қалаға келгенде, мұнда оқуға түсет, жоғары оқуға, балалар күлген. Мен айтам әңгіме дейді, бәрі күлет дейді, ойлайым дейді, мен күл-күлі әңгіме айтпадым ғой деп. Сөйтсем олар менің сөзімді ұқпай күледі екен дейді. Мен сөйтсем көп дыбыстардың орындарын шатыстырып айтады, ауыстырып айтады. Сон түзеуге болама дейді. Сосын мен сөз басында кекештеніп қалам дейді. Сау соның бәрліға көңіл ғой, адам көңіл бөліп, өзі келіп тұр ғой енді, 19 жас деген бұлай ойласаңыз үлкен ғой енді. Ол ұялмай соны келіп дұрысталды. Кергезінде мойындау маңызды дейсіз. Иә, маңызды, өте маңызды. Осы ретте маған осы сұрақ қызық болып тұр. Жалпы бұл баланың тілінің кеш шығуы генетикалық жолмен беріле ме екен? Өйткені кегіз айтып жатады ғой, ештен етпес, менің жасым, менің тілім 5 жастан кейін шыққан, ештен етпес. Мен оған өз басым келіспеймін. Генетиканың бұндай ешқандай қатысы жоқ сияқты. Өйткені бұның барлығы әр адам. Өзінше орысша айтқанда, каждый по-своему индивидуален дейді ғой. Әр адам ол ұқсамайды ғой бір-бірімізге. Алла тағала солай жаратқан, сондықтан әр адамның өзінің ерекше бір артикуляциясы болады. Оның барлығы мына біздің тіліміз, тандай, тіс, ет дейміз, осының барлығы біз жұмысымызда, логопедтің ең бірінші жұмысы ол диагностика жасаймыз тілдік. Сол кезде біз осыған көп мән береміз. Өйткені баланы біз 10 минуттың ішінде тексермейді ғой, ол жарты сағаттан асады. Сол кезде біз бәрін байқаймыз, аузын ашқызып, артикуляциялық жаттығу жасатқызамыз. Сол кезде тілдің қозғалысын байқаймыз. Тілді сыртқа шығара алмаса егер бала, толығымен тілді сыртқа астыңғы ерінге қоямыз. Бала соны істей алмайды, мысалы былай. Осылай істей алмағанда ол мына қысқа тіл дейміз, кеңірдек болады, тілдің астына тартып тұрады. Ол сол жібермей тұр. Егер ондай болып тұрса, демек балада мына жоғары таңдай арқылы қалыптасатын дыбыстар бізде Р, Л, Ш, Ж деген дыбыстар. Сол дыбыстарды бала айтпайды. Немесе дұрыс айтпайды да, ол да жаңағы ызың дыбыстарға ауыстырады, немесе дауысты дыбыстармен Ө, У деген дыбыстарға алмастырады да. Оңай жол ғой, өйткені тіл ешқандай қиыншылық көрмейді, ол тек қана төменде тұрады да, таңдайға көтерілмейді, сонымен жаттығып кетеді. Сонымен қатар бұна үстіңгі тіс дейміз, астыңғы тістің иектер ғой енді. Сонда ол алдыға шығып тұруы мүмкін, оны прогения дейді, төменгі ерін алдыға шығып тұрады да, үстіңгі ерін кіріп тұрады. Прогнотия деп аталады, әрқайсының өзінің жаңағы спецификасы бар, диагноздары бар. Соғанда байланысты. Сонымен қатар негізінде толығымен тексереміз ғой, біз жүрген баланы суреттер арқылы, ойын арқылы, соның бәрлігін анализ жасап, одан кейін барып керекті жаттығуларды бересіздер. Иә, сосын ол балаға жоспар жасалады, сол жоспар бойынша жұмыс жасалады. Ең бірінші негізінде балада егер жаңағы С, Ш, Ж деген дыбыстар болса, олар бірінші қойылады. Өйткені олар тілге ыңғайлы, оңайлау. Ал жаңағы үнді дыбыстарымыз біздің Р мен Л деген, енді олар кішкене өте созылып кетуі мүмкін. Енді ол жаңа айтып отырмын, әр балаға әртүрлі. Бұл мінез құлқына да байланысты. Кейбір бала болады, құлшынып тұрады, мен бәрін үйреніп аламын деп. А бір бала болады, ол түсінбейді көпке шейін, сол дыбыстық айырмашылықтың өзін
сүнбей, ажырат алмай жүреді. Ол уақыт созылар, сол оқу жылының аяғына дейін, бір 6 ай, 9 айға дейін. Кейбіреулерге қойылмай, солай мектепке кетіп жатады. Жалпы енді қанша жаста логопед маманға көрсеткен дұрыс? Енді логопед маманға негізінде 3 жасқа дейін баланың сөздік қоры 1,5 мың сөз болды. 1,5 мың сөз. Екі мыңға жуық. Қанша жастан бастап баланың тілі шыққан дұрыс норма дейді ғой? Норма дегеніміз енді мысалы бір ай екі ай дейікші, сол кезде балаларда 10 сөз, 10 дейміз ғой, мысалы биби, ням-ням, бір жастағы бала. Енді 2 жастан асқанда, ода уже 300 сөздің қасында болу керек, 250-300 сөздің қасында болады. Ол 2 сөзбен тіркестіріп, сөйлем айта бастау керек. Мама берші, папа келді, ата келді деген сияқты. Одан кейін енді 3 жастағы енді 1,5 деген енді әжеп тәуір бала. Үйткені балада әжеп тәуір психофизиологиялық өзгерістер болады. 3 жастағы балада үйткені ол өзін менмін деп сондай бір қиянқылықты көрсетеді. Үйткені ол табиғи, ол дұрыс дүние. Бірақ бала әжеп тәуір сөйлем байланыстырып, 3 сөзден байланыстырып айта білу керек. Ол кәдімгі дейін мысалы ойын жеткізу керек, кәдімгі ойындарды құрастырып, түстерді ажыратуы дейміз, қарындаштармен қолына ұстап ол икемделу керек. 3 жаста осын бәрін білу керек бала. Ал енді мектеп алдындағы бала енді уже 5 мыңға жуық қой сөзі, 5 мыңнан асу керек сөздік қоры. Жалпы неше жастағы балалар сізге көбірек жүгінеді көмекке? Көмекке енді бала бақшада жұмыс жасағандықтан менде енді сол 3 жастан жоғары, бірақ қазірдің өзінде өте көп ата-ана кішкентайынан көңіл бөліп жатыр. Өйткені қазір бәріне мәлім ғой, аутизм деген бір диагноз бар. Содан кейін бізде задержка психического развития дейміз, жаңағы психофизиологиялық қабілеттің тежелуі, сөйлеу қорының, сөйлеу несінің тежелуі, дамуының тежелуі болып саналады. Ол өте сондай бір күрделі диагноз болып тұр. Өйткені біз оны өз басымыз, логопед мамандар диагноз қоймаймыз. Ең біріншіден егер ата-ана байқаса баласында, ол кісілер невропатологқа жүгініп, невропатолог қояды диагнозды. Сосын барып жіберетін, жаңа бізде медико-педагогикалық кеңес бар қаламызда. Барлықтарына енді айтып қояйын, Луначарская 9/8 деген адреста, орысша ПМПК деп аталады. Сол жерде қорытынды береді. Сол жерде көп мамандар отырады, 9 маман. Сол кісілердің жаңағы байқап тексеруінен өтіп, ол кісілер қорытынды қояды балаға. Сол қағазын біз алғаннан кейін барып, маман жұмыс жасай бастайды. Егер ол кісілер жазады, мысалы дефектолог десе, дефектолог жұмысын жасайды. Бірінші жазып қою мүмкін. Бірінші логопедтік ана десе, онда логопедтікті сондай қатты күрделі болмай тұр деген сөз дыбыстарды қою болады. А егер дефектолог маман болса, онда кәдімде психофизиологиялық баланың сондай бір күрделі болып тұрда, оның ортаға бейімделуі, соның сөйлеу қажеттіліктерін тудыратын маман, ол дефектолог маман. Екеуіміз екі түрлі маман. Кейбіреулер шатастырып жатады, иә? Иә, оны шатастырады. Ал логопед маман, біз сол дыбыстарды қойып, баланың сөздік қорын молайтып, жаңағы ортаға үйрету, бейімдеу, сол біздікі. Ал дефектолог маман, енді жаңа айтып отырмын, онда диагноз бойынша олар жұмыс жасайды. Өздерінен өздері ешкім жұмыс жасамайды, барлығы дәрігердің нұсқасымен. Қанша уақыт керек етіледі жалпы енді баланы дыбыстарды дұрыс қою үшін? Енді бала бақшада жұмыс жасағанда, мысалы жаңағы бізде диагноздарымыз бар өзіміздің, сөйлеу тілінің жалпы дамымауы дейді, ол өзінің деңгейлеріне бөлінеді. Енді ол балалармен оқу жылы біткенше 9 ай бойы жұмыс жасалады, өйткені өте көп күрделі дыбыстар. Ал енді
фонетикалық, мысалы, бір-екі дыбыстайып баса, ол енді балаға байланысты, тез қойлады. Бір ай, бір жарым айда қойлады, үш ай, алты айда қойлады. Енді бізде ең көбі, жаңа айтқандай, ры дыбысы. Ең қиыны, мен үшін өзім тәжірибемде, ол ры дыбысының мына французский деп айталады ғой, тамақ пен ғы деп айтылатын, сол өте қиын қойлады. Өйткені балабақшадағы бала оны толығымен түсініп, нете алмайды, қолдана алмайды. Ал мектептегі бала кәдімгідей тез алып кетеді, өйткені оның түсінігі, түсінігі басқа. Яғни баланың кішкене ересек жасқа толуы неғұрлым тезірек қабылдайды информацияны. Өте жақсы, тез қабылдайды олар. Керемет. Рахмет, енді сұрағымызға жауап бергеніңізге. Енді, құрметті көрермен, қазір біз тікелей эфирде жұмыс жасаймыз. Гүлдәрия ханымға сұрақтарыңыз болса, сауалдарыңыз болса, дәл қазір қоңырау шалсаңыздар болады. Ал қазір бізде шағын ғана музыкалық үзіліс, кейін бағдарламамызды жалғастыратын боламыз. Я құрметті көрермен, бағдарламамызды жалғастырамыз. Бүгін бізде студияда қонақта қаламыздың білікті логопеді Гүлдәрия ханым. Енді сұхбатымызды әрмен қарай жалғастырайық. Бүгін өзіңізбен көрнекіліктерді алып келіпсіз. Енді айтып кетсеңіз, не үшін қалай қолданасыздар? Енді жаңа айттым ғой, қол моторикасын дамыту керек деп. Сонда біз өзіміне балабақшада жұмыс жасаймыз. Бақшамызда осы біз қазақ ұлттық өнерін өте кеңінен пайдаланамыз. Мұнда енді біз асық түрін алып келдім. Енді неше түрлі көрнекілігіміз бар. Бүгін енді бір түрін алып келдім. Өйткені мұнда... Көрсетіп кетсеңіз болады? Мысалы, санмен. Санмен, иә. Мысалы, балаға қол моторикасын дамыту үшін. Мысалы, мынау бір деп үйретем. Бұған қарап, тек қана түсін үйренеді. Көк түсті де, жасыл түс. Ол бір деп, мысалы, түсіндіреміз. Енді асықтар енді шашылып жатады ғой. Соның ішінен біреуін ғана алып өткіздейміз. Сонда бала мына асық түстап, мынаның ішінен осылай өткізеді. Өткізіп, мені бұлай көрсетеді, мен де біреу деп. Сол түрінде мені қарасаңыз. Есінде қалып қойды, бірде? Есінде қалады. Екі санды да үйренеді. Мінекі осылай әрбір санды, осылай үйренеді. Санды, түсті, сонымен қолға қол үшін. Гүлдәрия ханым, қазір біздің студиямызға қоңырау келіп түскен екен. Сәлематсыз ба? Сәлематсыз ба, мен мана логопед маманды тыңдап отырмын. Менің қояйын деген сұрағым, көбінесе ата-аналар жаңағы сіз айтқан ПМПК-ға баруға қорқады екен. Себебі ол жерде баланы тіркегеннен кейін, мысалы, өсе келе ол бала дертінен толық айығып кетсе де, мысалы, яғни бала сондай психикалық дамуында ауытқы болды деп есепте қалып қояды деп есептейді көп ата-аналар. Бұл қаншалық дұрыс және болашақта мысалы ол баланың оқуға түсуіне немесе бір маңызды жерлерге жұмысқа тұруына бұл қаншалықты кедергі бола алады? Не үшін ата-аналар сол ПМПК-ға барып есепке тұрудан қорқады? Сол сұрақты қояйын деп едім сізге. Иә, рахмет, сұрағымызға өте орынды қойылған сұрақ деп ойлаймыз. Енді Гүлдәрия ханым, өзіңіз жауап беріп кетсеңіз. Енді айта кетейін, рахмет сұрағыңызға. ПМПК-дан көп ата-ана қорқады, өйткені ойлайды, менің балам осындай бір диагнозды қойып, оны өмір бойы сол мен баламнан алынбайды деп. Иә, мысалы, айта кетейін, сіздің балаңыз, жаңа норма балабақша дейміз қой, соған барып жүр дейік. Бірақ тәрбиеші байқайды, ең бірінші байқайды негізі баладағы бір... Дефекті тәрбиеші. Тәрбиеші байқайды, өйткені көп жұмыс тәрбиешімен қой, олар уақыттарын өткізеді. Соны байқайды, ол біздерге мамандарға келіп айтады, логопед, психологтарға келіп. Сосын біз ата-анасын шақырып, онда кәдімгідей бір жиналамыз барлығымыз, сұрастырамыз, балаға өзіміз мінездеме бақылаймыз негізінде бірнеше күн, әр маман жеке-жеке. Сосын барып, бір қортындыға келеміз. Ата-анасын шақырып, ата-анасына түсіндіруге тұрсамыз. Өйткені, мысалы, баланың жасы кіші болып тұрып, мысалы, екі жастағы балада сондай бір байқап қалдық дейді, ауытқуды байқадық. Енді мен, логопед маман, енді заң бойынша сол кіші топты балармен жұмыс жасай алмаймын. Өйткені менде өзім мектеп алды деп, маған заң бойынша солай беріп қойғанда жұмыс, ол мектеп алды балармен жұмыс жасалады деп. Бірақ
қазір заман енді өзгерді, заманауи заманның заңдары да өзгеріп жатыр. Сондықтан, егер балада сондай бір ауытқуды байқадық, я, психологиялық, тілінде өте қатты күрделі бір кемістік дейміз, я, дыбыстардың көп айтпайды, немесе бүлдіріп сөйлемейді бала. Енді балаға көмек керек қой. Өйткені, ол бала солай жүре берсе, даярлық топқа дейін қаншама уақыт өтіп кетеді ғой, зая кетіп қалды. Сондықтан біз бұл жерде ата-анаға көмек ретінде айтамыз. Бірақ бір айта кететін нәрсе, бұның бәрін ата-ана өзі шешеді. Біз ата-анаға тек нұсқа ретінде айтып түсіндіреміз. Ол кісі өзі шешеді, барайын ба, бармайын ба ПМДК-ға. Сол жерге барғанда жаңа мамандар ол жерде ол кісіге диагноз қояды. Ол қайтып маған келеді. Мысалы, егер ода дыбысқа байланысты кемістік болса, ол маған келеді. Олардың қағазында жазылып тұрады. А егер психофизиологиялық жаңағы ауыр түрінде болып тұрса, ол кісілер дефектолог маман керек дейді. Бірақ балабақша бізде, мен істейтін жерде дефектолог маман жоқ. Сондықтан кабинет коррекции дегендер бар қаламызда, 2-3 жерде. Ол кісілер соның бәрін жазып, ол кісілерге направление дейміз, жаңағы берет нұсқауларын. Сол жерге барып, ол кісілер онда 2 айға жіберуі мүмкін, 3 айға жіберуі мүмкін. Бірақ ол өзінің барып жүрген бақшасына барады. Оның уақыты болады. Мысалы, таңертең сағат 9-дан 11-ге дейді. Балабақшада жүретті? Балабақшада жүретті, мамасы келіп алып кетіп, сол жаңағы кабинет коррекция дейміз, сол жерге барып, маманның көмегін алып келеді. Мен өткен дефектолог маман емеспін ғой. Ол сол жерге барып, маманның көмегін алып келеді, қайтадан келіп балабақшада жүреді. Әрі қарай жалғастырады. 1-2 сағатын бөледі. Ал енді жаңағы өте күрделі дейміз ғой. Задержка психического развития дейді. Немесе жаңағы RAS деп қояды, расстройство аутистического синдрома деп айтады. Бұнда біз ол кісілер жаңағы байқағаннан кейін Асыл Мирас деген бар бізде аутизм орталығы. Қаламызда. Сонда жібереді. Онда да ата-аналар өткені түсінбейді да, ойлайды, мен балабақшадан кет деп жатыр мені деп. Бұнда кетпейді, орныңыз әрқашанда сақтаулы болады. Сіз тек қана бір уақыт күнді бөледі сізге. Мысалы, дүйсенбі күні сіз жаңағы кабинет коррекцияға барсаңыз, сәрсенбі күні сіз сол аутизм центрға бару керексіз. Бұл жерден ол көмегін алып, қалған уақытын балабақшаға келіп, әрі қарай жалғастырады. Оның жаңағы өзгеріс болады ғой енді. Мысалы, 2 жастағы бала ол мектепке дейін әжептәуір жұмыс жасалады баламен. Әжептәуір ол өзгерісті ата-ана өзі де байқайды. Қазірде мен сол жұмыс жасап жатырмын, мысалы, аутизм балалар келіп жатыр. Ондай да балалармен жұмыс жасайсыздар? Жұмыс жасаймыз, өйткені заң бойынша олар бізге жаңағы ПМПК қорытындысы қағазымен келгеннен кейін ода жазылып тұрса, логопед маман жұмыс жасасын деп, мен жасаймын. Мен жасап жатырмын. Мысалы, ол қазір 2,5-3 жастағы бала. Ол келесі жылы мен тағы жұмыс жасаймын, ол баламен 4 жасында, тағы да 5 жасында, тағы да. Одайы жұмыс жасап? Иә, одайы жұмыс жасалғаннан кейін әрине ода өзгерістер болады, нәтиже шығады. Қасығын ұстап, киініп деген сияқты, енді көп ода жазылып тұрады барлық қағаздарында. Ол диагнозды олар өздері мектеп алдында қайтадан өздеріне шақыртады сол ПМПК. Сол кезде сіздерді тексеру арқылы мына балада ондай өзгеріс бар екен. Демек, бұған тек қана мектепте логопед керек екен деп. Қорытынды жазады, жаңағы задержка психического развития деген диагноз алып тастауы мүмкін, өздері басқа диагноз қояды. Мысалы, фонематикалық жетіспеушілік дейді. Дыбыстарды айта алмайды бала, мысалы, сол диагнозды қояды, мектепке барып әрі қарай жалғастырады. Ата-аналар көбісі түсінбейді, қорқады, ойлайды, мына жерде орнымды, балабақшада орнымыздан айырып қаламыз деп, өмір бойы бұл балада бір жаңағы клеймо дейді ғой, иә, қалмайды деп ойлайды. Ол олай емес. Өйткені ПМПК да оны қарап, байқап отырады. Оларға да диагностика керек. Қандай өзгеріс болды? Олар бізден сұрайды. Біз отчет түрінде беріп отырамыз. Балаға кәдімгідей жұмыс дәптері жүргізіледі. Сонда бәрі байқалып отырады. Ол дәптер ата-анамен қарым-қатынаста жүреді екі ортада. Мен мысалы қандай жұмыс жасаймын, соны жазып жібересіз. Ата-ана оны аптасына бір рет алып отырады. Ол екі ортада жүретін сондай
көмекшілік құрал. Жұмысымызды байқап отырамыз бір-біріміздің. Енді атана бармайым десе, амал жоқ, өйткені мен ешқандай жұмыс жасай алмаймын. Маған байланған дүние ғой, енді қорытындысымен келіп тұрса, мен жұмыс жасаймын. Осы ретте енді көп ата-аналар келіспей жататын? Көп. Көп, иә? Көп. Кейбір ата-ана өзі біліп, баласында өзі келіп кеңес сұрап кетеді. Апай, мен осылаймын, сал баламды осындай байқаймын. Өткенде қонаққа барып едім, оның баласы менің баламен жасты. Бірақ айырмашылық байқадым деп келетін ата-аналар бар. Біз өте қуанамыз ондай ата-анаға. Сосын кеңес береміз. Мысалы, 3 жасқа дейін баланың тілі дамиды. Мүмкін ол байқайық, көрейік. Егер ешқандай агрессия, жаңағындай гипербелсенділік, сондай байқалмаса, біз оны байқаймыз, өзіміз күнде барып, күнде емес, аптасына 2 рет байқаймыз балаларды. Сонда көрінеді, мынау сөйлеп жүр ғой деп, апайларын өз айтады, жоқ, апай, мынау сөйлеп жүр деп. Ал егер ондай өзгеріс болмаса, апайлары да тәрбиешілер келіп айтады, ешқандай өзгеріс байқамадық, бала әлі қасығын ұстау білмейді, сөзде жоқ дәретханаға бара алмайды. Сондай барлығын олар келіп бізге айтады. Өйткені ол кісілердің көп уақыты сол балалармен өтеді. Рахмет, Гүлдәрей ханым, жауабыңызға. Осы ретте тағы бір сұрағым туындап отыр. Осы көбінесе ата-аналар байқай ма балаларының бір кемшіліктерін, дыбыстық болсын, немесе тәрбиешілер байқап жата ма? Енді өзімнің қазіргі жұмыс істеп жатқан кезінде көбінесе ата-анада бар байқайтын, бірақ көбісі емес, тәрбиешілер көп байқайды. Өйткені тәрбиеші, жарты күнін бір тәрбиеші, жартысы түстен кейін екінші тәрбиеші қой, жұмыс жасайтын. Сол кісілер байқап, бізге келіп айтады. Мысалы, мына балада осындай болып тұр, мына да осындай деп, мынаған көңіл бөлсек қайтеді деп. Сондықтан енді екілі. Былай да. Жақсы, рахмет. Енді арғарай жалғастырсақ көрнекіліктеріңізді. Енді көрнекілік дегенде мен енді өзім қазақ бақшасында жұмыс жасағаннан кейін барлығын қазақи болған жақсы көремін. Мен өзімнің осы 2-3 жылдан асты өзімнің жұмысым қазақтың киелі сандары. Мен киелі сандардың ішінде 3, 4, 7 деген санды алдым. Негізі көп қой киелі сандары. Енді өсіп келе жатқан қазіргі ұрпақта балаларымыз ұмытылып бара жатыр. Мында 7 саны. 7 саны негізінде мен жы деген дыбысқа қолданамын. Енді 7, жы бірінші әріпі басталғандан кейін. Бұл әртүрлі немен қолдана беруге болады. Мысалы, сол жы дыбысына байланысты суреттерді қолдануға болады. Ал енді көбінесе мен ұлттық нақышты тәрбие беруде, мына жерде мен 7 ата, соны айтқызып үйретем. Мысалы, дыбыс қойылды, жы 7 ата. 7 жетіген, 7 шелпек нан дейміз, аптаның 7 күні. Мысалы, кемпір қосақта 7 түс болады, оны көбісі біле бермейді. Сол кезде балалардың ассоциациялық нелері де жақсы ойланады. Өте жақсы қабылдайды, балалар жақсы көреді осы сандармен жұмыс жасағанда. 3 деген санда, мысалы, 3 байланыс деген. Не деп ойлайсыз 3 байланыс деген? 3 байланыс. 3 байланыс ата, ана, бала. Осы үшеуі. Сосын қазақтың 3 бейі бар, Айтеке, Төле бей, Айтеке бей, Қазбек бей деген. Мысалы, көбісі біле бермейді, ал біз балабақшадан соны өз ойладым. Неге үйретпеске қазірден? Мектеп алды баласы болғасын, олар тез қабылдайды. Сонымен қатар 4 саны бар, 4 саны. Ол да 4 түлік мал. Аптаның жыл мезгілі. 4 мезгілі бар. Иә, содан кейін бағдаршамды қолданады олар, оңтүстік, солтүстік деп, мысалы, көп бала біле бермейді оны, бақшадағы бала. Мектептің балаларында ол үйретіледі ол сабақ түрінде. Ал мектеп алды бірінші сыныпқа баратын балалар қойымдалар, олар тез қабылдайды. Өте жақсы көреді, мысалы, 4 түлік малды көбісі біле бермейді. Ал мұнда олар сүйрет түрінде оны қолданады. Сонымен қатар бізде осындай фетр түрінде, мысалы, жыл мезгілдеріне байланысты, мынаның бәрілігі алынады. Осыған санаймыз, түсті ажырату. Көрсетіп кетсеңіз, біздің көрермендерге қызық болсын.
Мінекі, мінандай түрінде. Мыналардың бәрлігі алынады, санайды, түстерді ажыратамыз, дыбыстарға да айтамыз. Мына жерде мысалы, сәбіз сары түсті ма, тоқ сары түсті ма. Мына жерде әрқандай жеміс күз мезгілінде соның бәрлігі. Біз не істейміз оларды, жинаймыз. Етістіктің сұрақтарын қолдану арқылы сөздік қорын молайтамыз. Мынау енді мында өткізу арқылы. Қазір осындай кітапшалар өте бір трендте деп айтсақ болады. Иә, өте жақсы. Қазір мысалы көп ата-аналарға кеңес бергім келеді. Бұл өте ыңғайлы, әркім өзі де жасап ала алады үйлерінде. Тіпті бір жасқа дейінгі балаларға да осындай бір кішкентай кітапшалар бар екен, көрсетілетін, өте ыңғайлы деп ойлаймын. Енді мына жерде кәдімгі жай прищепка дейміз ғой, қысқыштар. Соның өзін қолдануға болады. Мысалы, әр нені алып, баланың жерде қолмоторикасына арналған бәрлігі. Бұның барлығы қолмоторикасын дамыту бағытталған, иә? Сосын мында мынандай тағы осындай жасалған. Бұнда жануарларды, иә, қайда тұрады? Не қайда тұрады? Мысалы, ит ол үйшікте тұрады. Толық жауап береді бала. Я көрсетсе кетсе. Сонымен қатар осындай толық етістіктің сұрағын өте көп қолданамыз. Өйткені біздің орысшаға жақынбыз ғой. Иә, шынымен де. Сонда балалардың өзі қазақша сөйлейді. Иә, етістіктің сұрақтары қайда дегенде не істеді дейміз ғой мысалы. Қайда ол, не істеді десең, ойнап ватыр дегенді айтады көбісі. Иә, ойнап ватыр. Ватыр деген сөзді. Сонда мынаны осыны жақсы қолданамын, мен осында айтады олар, ойнап ватыр дегенді айтпаңдар деймін. Не істеді? Ойнап жатыр. Иә, үйшігінде отыр. Олар отыр ватыр дейді. Жатыр десеңіз, ойнап жатыр демейді. Ана ватыр деген сөзді өте көп қолданады да, сол үшін мен осындай көрнекіліктерді көп қолданамыз. Сонымен қатар мынандай бізде үйшік. Иә, бұл үйшік өте балалар, кішкентай топтағы балалар да жақсы көреді. Бұндай үйшіктер. Иә, жануарларды үйренеді. Сонымен қатар мына жерде мына сандардың бәрін жүргенде мына саусақпен мыналар қатты. Осылай тура санау, кері санау деген сияқты мынаның бәрін басу арқылы. Құрметті көрермен, осы ретте айта кету керек, бұл үйшік барлық көрнекіліктер қолдан жасалған дүниелер екен. Қолдан жасалған дүниелер, өзіміз жасаймыз. Мен қатар осындай ішінде бұның ертегі. Ертегі арқылы балалар ертегі әлеміне осыны өте жақсы көреді. Осындай көрнекіліктерді біз қолданамыз. Мынау мысалы кірпі. Қоян деген сияқты, мен осыны бәрін біз қолдан жасадық. Осыны өте жақсы көреді. Ертегі арқылы тілді дамыту, сөздік қорын молайту өте қызықты. Балалардың өте жақсы көретін несі, көрнекіліктерінің бірі осы үйшік. Ол үйшік мына жерден ашылады. Есігі бәрі. Барлығы ойластырылып жасалған, ашылады. Керемет. Жабылады. Мына жерде күн мен ай, түн болды, күн болды деген сияқты. Сонымен қатар, енді барлықтарына көріп жатқаннан кейін көрсете кетейін, тыныс алуға арнайы осындай бар қаламызда көптеген дүкендерден алуға болады. Бұл тыныс алуға? Бізде тыныс алуға арналған осындай жаттығу. Көрсетуіңізге болады таза. Таза? Аха. Бұны қалай? Ана жағынан үрлейсіз, иә, сол жерден үрлейсіз, анау түспеу керек. Түспеу керек, иә? Тесік тұр ғой, мына жерден үрлейсіз. Мына жақтан үрлейсізсе, мына түспесе, онда жақсы деген сөз. Ол тынысы дұрыс деген сөз. А түсіп кетсе, тынысы дұрыс емес деген сөз. Дұрыс емес, иә. Керемет. Осындай дүние. Бұның барлығы дүкендерде бар, сатып алуға болады. Тыныс алу жаттығулары, өйткені әрбір дыбысты айтқан кезде бізге не керек, екпін керек, күш керек, ол тынысымыз дұрыс болу керек. Иә. Соның барлығы біз осындай жаттығулар арқылы. Иә, осы ретте керемет, қазіргі балаларға бүкіл жағдай жасалған деп айтсақ болады. Шынымен де 2000 жылдары болсын, осыдан 20 жыл бұрын осындай көрнекіліктер болған жоқ, иә. Иә, қазіргі кезде бүкіл балаларға жақсы жағдайлар жасалған. Иә, осы фетр деген жақсы нәрсе. Иә, Гүлдария ханым, сіздерге де көптен көп рахмет. Осы біздің қазіргі балалармен жұмыс жасап, оларды сауықтырып, енді тіл кемістіктерін жойып жатқандарыңызға көптен көп рахмет. Біздің студиямызға келіп, бүгінгі тақырыпты толықтай ашып бердіңіз, барлық сұрақтарымызға жауап бердіңіз. Бізге біздің көрермендерге де пайдалы болды деген ниеттеміз. Ал енді сізге жұмысыңызға тек қана сәттілік тілейміз. Жұмысыңыздың жемісін көре беріңіз. Рахмет. Жақсы. Құрметті көрермен, жаңа ғана бүгінгі
қонағымызды шығарып салдық, ал қазір бізде шағын ғана жарнама. Арнамыздан алсамаңыздар. Я құрметті көрермен, осымен бүгінгі бағдарламаңыз өз мәресіне жетті. Ал біз сіздермен ертең дәл осы уақытта қайтадан жүздесетін боламыз. Эфир тізгінінде болған мен Жансая Нұрбекова. Аман сау болыңыздар.